Салық төлеушілердің назарына Салық кодексінің 412-ші бабына түзетулер енгізді. Сәуір айының бірінен бастап 7, 8 және 9 баптар қосылды. Яғни виртуалды қойма жүйесіне енгізілген тауарларды сатушылар мен жүктерді халықаралық тасымалдау бойынша қызмет көрсететіндер шот фактураларды жазуға міндетті. Республикалық бюджет туралы заңда белгіленген және осындай мәміле жасалған күнге қолданыста болатын 1000 айлық есептік көрсеткіштен асатын азаматтық құқықтық мәмілелер бойынша Қазақстан Республикасының қосылған құн салығын төлеушілер болып саналмайтын салық төлеушілер, яғни резидент салық төлеушілер енді кезекте міндетті түрде электрондық шот фактураларды жазып беруге міндеттеледі. Оның ішіне дара кәсіпкерлермен және жеке практикамен айналысатын адамдарды атап өтуге болады.